Керек емес салдар бар. Қырқу керек. Бірінші. Мусорный бактың жанының бәрі мусор. Есіктің алдын разовый тазалайсың, қаяқта өмір келмейді. Одан кейін бізде туман деген ашылған. Түнімен ұйқы бермейді. Таңғы 5-6-ға дейін істейді. Туман не ол? Ночной клуб. Аха. Ұйқы жоқ. 8-ші шағын аудан қала орталығында орналасқан. Мұнда қауіпсіздік басты мәселеге айналған. Жалдамалы пәтері көп аумақ тұрғындары бейне бақылауды күшейтуді сұранып отыр. И в нашем доме собираются на скамейках подростки. Вот, не вот. Только подростки. Бомжи приходят и распевают на скамейках возле... А что после них остается? Какое безобразие? Противно. Дети... Это ночное время, да? Днем. Подростки, студенты. Замечание сделать нельзя. Такое в свой адрес услышать, что уши вянут. Тұрғындар алдарына келген аудан башысына қауіпсіздік мәселесінен өзге ескірген ағаштарды кесу, газ құбырларын сырлау, ауладағы қоқыс қалдықтарын уақытылы тазалау сынды проблемаларын айтты. Кішкене ғана дворымызда детский площадка вообще быт сынған. Кішкене ғана дворымызда, өзіміздің отдельно. Енді сол кісі бауыржан отын шаса берді, бұл кісілер айтады, сіздер госактыңызды бізге өткізесіздер дейді. Сонда енді көршілер мойындап жатыр. Егер участок біздің участогымыз бұл кісілерге ауысса, ертең бір күні не болады деп мойындап жатыр. Одан кейін есіктің алдында талдап құрқуға рұқсат беріңіз керек емес. Жөндеңіздер жөнді істейтін нәрсенің барлығын. Просьба. Сондай ақ ескірген балалар алаңшасының орнына жаңасын салып беруді өтінді. Ол үшін тиісті құжат әзірлену керек дейді Бұхарбай Парманов. Бізде барлығы мемлекеттің бақылауында болу керек. Мемлекеттің ақшасын жұмсау үшін оның мемлекеттік актісі біздің балансымызда болу керек. Енді сіздер өздерің кондоминиумдегі мен хабарым бар. Енді мына қыздарыңыз келіп соны бізге өткізесіз. Жүдеміз де бұған ақшаны бөліп қайтадан алып тастап орнына жаңасын жасап береміз. Мынаның бәрін осын жасағын жасап береміз. Қаңғыбастар мазаналы дегендер учаскелік полицияға талай шағымданған жеткізді. Алайда мәселе оң шешімін таппаған. Аудан басшысы барлық арыз шағымды қойын дәптеріне түртіп алып, мәселені ертерек шешіп беруге уәде етті. Бізге тұрғындардың айтып отқан өтініш тілектерінің бәрін қазір біз енді қағазға түсірдік. Енді бұл жерлердің барлығында қазір балалар ойын алаңшалары абаттандырылған, жасалынған. Енді мына қураған ағаштарды қырқу мәселесін айтып жатыр. Сонымен қатар мына жерде 2015-16 жылы салынған жаңа спорт алаңшасы бар. Соны біз енді мемлекеттік госактісін аудан балансына алып, оны енді ағымдағы жөндеуге 2022 жылы ұсыныс беріп отырмыз. Соны айтып жатыр. Сонымен кімді күл қоқыстарды тазалау мәселелері бар. Оны айтып жатыр. Сондай ақ кездесуде ауылларды абаттандыру мәселесі де көтерілді. Аудан әкімдігі демеушілер есебінен тал дарақтар алып келеді. Оны отырғызуды тұрғындар өздері қолға алады. Айта кетейік, Абай ауданында 34 елді мекен бар. Аудан басшысы әр 90 сайын халық алдына шығып, атқарған жұмыстар бойынша есеп беріп отырады. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Рауан Тастанбеков, Нар-Ньюс.